жолдарының құрамдас бөлігі болып табылатын Қазақстан темір жолының жарты ғасырдан астам тарихы бар. 1964 жылы Жаңаөзен Маңғышлақ арасындағы темір жол желісі басталды десек, 1967 жылы 6 қарашада жол іске қосылып, Маңғышлақ станциясы ашылды. 1967-69 жылдар аралығында еліміздің облыстарынан және Орта Азия республикаларынан 500-ге тарта темір жолшы отбасыларымен көшіп келді. Осылайша Маңғышлақ станциясының алғашқы тұрғындары қоныстанды. Ассаламу алейкум, ардақты алаш жұрты. Маңғыстау арнасының эфирінде туған жердің тарихынан аз қалған алтын қазық хабары. Бүгінгі саны Маңғыстау облысына арналады. Жылдар бойы Маңғышлақ станциясы атанған бұл елді мекен мұнайлы ауданының ашылуына байланысты Маңғыстау ауылы болып 2007 жылдың 4 маусымында елбасының нөмірі 338 жарлығымен өзгерген болатын. Ауыл Ақтау қаласының шығысында 15 шақырым қашықтықта орналасқан. Қазіргі аумағы 3000 гектар. Халық саны 29400. Маңғыстау ауылының құрамына Маңғыстау 1, 2, 3, Маңғыстау 4-5 тұрғын үй массивтері кіреді. Маңғыстау ауылында ауылдар саны 4366 ауылда орналасқан. Оның ішінде 75 көппәтерлі үйді құрайды оның ішінде. Халықтың хал ахуалы жақсы. Ауылымызда кәсіпкерлік өте жақсы дамыған. Оның ішінде халыққа қажетті инфрақұрылымдар мен атап айтқанда газ, тоқ, көше жарықтарымен 100%, құбыр арқылы ауыз сумен қазіргі таңда 57%-ға қамтылған. Алда уақытта қалған Маңғыстау 3-5 ауылдарына да су тарту жоспарымызда бар. Және ауылымызда ауылішілік 88 шақырым жол бар. Оның қазіргі таңда 20 шақырымы асфальттанған. Асфальтта жұмыстар жыл сайын өзінің жалғасын тауып жатыр. Қаржыландыру мәселесін шешілуіне қарай. Және де ауылымыздың бір ерекшелігі, ауылымызда мына облыс орталығына келетін қонақтардың, темір жол арқылы келетін қонақтардың ашылатын алғашқы қақпа болып табылады. Себебі ауылымызға Ақтау қаласына келетін қонақтар біздің ауылымыз арқылы өтеді ең алғаш. Сол себептен ауылымыздың тазалығына, көркеюіне қатты мән береміз. Себебі оның ауылымыз Ақтау қаласына ең жақын орналасқан ауылдардың бірі болып табылады. Ауыл адамзаттың кең дүние есігін ашып, өмірге келген жері. Бізге де инсан толқын ұрпақтың кіндік қаны мен маңдай тері тамған киелі мекені. Дүниедегі ең құдіретті ана болса, ауыл да барлық халықтың анасы, тіршіліктің нәрі. Осында менің, осында туыс бауырым, ағайын туыс, бірге өскен қауымым. Мәртебең биік болсыншы алтын мекенім, Маңғыстау маңы, Маңғыстау деген ауылым. Міне, осылайша ақын жырлағандай бүгінгі мұнайлы ауданның орталығы Маңғыстау ауылының жарты ғасырдан астам тарихы бар. Тарих деген осы, келешектің қамы, өткеннің қорытындысы арқылы қамтамасыз етілмек. Ауыл деген жақсы ғой. Барлық нәрсенің бастауы ауылда деп ақын жазушыларымыз кезілген дарындар солай деп әңгімелерін бастайды. Сондай бір талай дарындар шыққан әдеби құтты елді мекеннің бірі осы Маңғыстау ауылы. Бұл Маңғыстау ауылы сонау 66 жылдары темір жол станциясының орталығы болуда негізінен өзінен бастаған. Негізімен бұл ауылдың тұрғыны емеспін, бұл ауылда туып өскен жоқпын, бірақ шетпеген талай темір жол арқылы келіп осы Маңғышлақтың үстімен қалаға өтіп осы жердегі болған біраз нәрселерді білетін едік. Сонымен қатар былтыр бұл ауыл өзінің 50 жылдығын атап өтті. Сол 50 жылдығын атап өту барысында әуелі бір шағын
брошюра есебинде бастап, бир ауылдын тарыхынан бир кичине эстелик болсун деп баштаган жумушубуз Ырысы тасыган ауылым деген үлкен бир китапка айналды. Әрине, оның бәрі толыққанды, бәрі қамтылған тарих деп айта алмаймын. Бірақ енді шама шарқымыз келгенше, сол бір 20 жыл тарихы бар ауылдың әртүрлі саладағы еңбек ардагерлері мен азаматтары менен кездесу арқылы осы ауылдың біраз тарихын білдік. Қарапайым ғана Темір жол станциясының орталық несі ауылы болып басталған ауыл өзі мына облыс орталығына жақын болғандықтан маңайына жан жақтан келушілер бүкіл осы Маңғыстау облысының ар жақ мына жақтарынан бүкіл совхоздардан келіп артынан туыстас республикалардан елге келіп айналғанда бүгінгі таңда бұл ауылдың халқы 29 мыңға жетіп отыр. Осы 29 мың халықтың қазір жетіп отқан көріп отқан табыс нәпақасы өздерінің тұрмыс тіршілігіне сәйкес көп ауылдардан ілгері деп айтуға болады. Енді Маңғыстау ауылының Маңғыстау болып аталуының себебі де сонау 66 жылы бұл жер Маңғышлақ станциясы болып теміржол желісіне байланысты солай аталған болатын. Енді күндердің күнінде бүгін барлық жерге жер атауларының бәрін қазақыландырып өзіміздің жергілікті жердің атауын беруге байланысты жоғары жақтардың барлығына министрліктердің бәріне хат жазу арқылы Маңғыстау ауылы деп 2007 жылы аты өзгертілді. Оған дейін Маңғышлақ станциясы Маңғышлақ селосы ғана болып поселкесі болып қана болып келген. Осыдан 50 жыл бұрын сахарасында құйын ойнаған Маңғыстау төсінің жерасты байлықтары көптеп табылып, үкімет алдында сол байлықтарды игеру үшін темір жол тарту міндеті тұрды. Бұрын Батыс Қазақстан аймағы бойынша Гуриев Қандағаш желісі темір жолдың тұйықтаған тұсы болса, 1964 жылы маусым айының 29 күні Мақат пен Маңғышлақ арасында 704 шақырымдық темір жол тартыла бастады. Осы Маңғыстауға келгелі 52 жылдан асып баратыр. Алғашқы инженер маман болып осында жолдаменен келген болатынмын. Мен келгенде мына көзалдарды тұрған вокзалдан орны жоқ. Мен көз алдымда осы 66 жылы басталып 67 жылы аяқталған вокзал үй осы болды. Темір жол бойынша алғашқы үй осы. Мен келгендегі тұрғын үйлерден 6-7 ғана үй бар еді. Олар да екі этажды үйлер мынау. Содан мигранттық студенттер келіп 3 айдың ішінде 6-3 этажды үйлерді салып кетті. Менің көз алдымда мынау мектеп ашылды. Мен мына Мақаттан 3 күн дегенде мына жүк пойызының соңына тіркелген жалғыз пассажир вагонға мініп 3 күн жүріп әзер жеткен Маңғышлақ бұл. Бұл келгенінде бірінші Афорныйға, екінші Бейнеуге, үшінші Сайтөзге бір қонып, төртінші күн дегенде мына жерден түсіп тұрғанда мен қасымда әйелім бар, 6 айлық балам бар, пойыздың ішінде толған құрылысшылар, солардың ішінде жалғыз қазақ мен екенмін, жалғыз. Сол түсіп баратқанымда бір қыз жүгіріп келіп, құшақтай алды, ойбай, ойбай, қазақтар да келеді екен ғой деп. Сондай сағынышының таныс болып, сол кездегі оның тұрған ол қызымыз жолдан бөлген келіп, поштаның бастығы екен. Ол пошта мына барақ үйлерде сонда тұрады екен. Әрине, темір жолдың тартылып, вагон-вагон жүктер мен шағын станциялардан сапар шегетін алғашқы жолаушылар легінің көрінісі өңірдегі өзгеше қарқынды дамудың алғашқы баспалдақтары болғаны даусыз. Жаңа жолды қабылдап алып, оның дамуына орасан зор еңбек сіңірген алғашқы жол игерушілердің ерлік істері айтарлықтай. Олар Мақат пен Маңғыстау арасындағы темір жолмен өлкемізге аса қажетті өндірістік технологиялық жабдықтар, іргесі қаланып жатқан жас қалалар мен жаңа елді мекендерге қажетті құрылыс материалдарын тасымалдай бастады.
станстың дамығанының біз куәгері болдық. Мен осы жерде 93 жылдан бері қарай жұмыс жасап, 14 жыл темір жолды басқардым. Сондықтан да темір жол станстың қалай дамығаны көз алдымызда өтті. Құдайға шүкір, енді қазір үлкен станса болды. Кезінде осы 93 жылы осы да бірақ әкімшілік болды Маңғыстау. Сонда 26 мың халық болса, бүгін ауданның орталығына айналып, ауданда 150 мың халық тұрады. Ал бүгінгі күні бұл ауылдың келбеті мүлдем өзгерді. Біріншіден неге? Біріншіден бұл мына облысқа жақын болғаннан кейін қалаға. Не дегенмен де бұл басқа аудандардың орталығына қарағанда бұл арада бір қалаға ұқсастық бар. Жақын болғандықтан кейін. Сондықтан барлық мынау салынып жатқан мекемелер болсын, я болмаса мынау көшелер, әртүрлі мынау жарық жүйелері барлығы да сол қалаға еліктеушілік үлкен орын алып, сондықтан бүгінгі күні біздің Маңғыстау кенті біздің облысымыздағы үлкен бір кенттің біреуі және мына жаңаша қалыптасқан кент. Вокзалдың бүгінгі жағдайы жақсы, қауіпсіздік шаралары сақталған. Жолаушылар бар қажеттілікпен қамтамасыз етілген. Бүгінде станцияға күнделікті 10 жолаушылар пойыз тоқтайды. Бүгінгі таңда Маңғыстау вокзалы ішінде жолаушыларға, келіп кетуші жолаушыларға, мүмкіндігі шектеулі жолаушыларға барлық қызметтер көрсетілген. Оның ішінде буфет, асхана, жолаушылар тағам ішетін, ана мен бала бөлмесі қарастырылған. Мүмкіндік шектеулі жолаушыларға кнопка ойзова дейді, шақыруға арналған жолаушыларға қызметтер көрсетілген. Маңғыстау вокзалына күніне 2,5-нан астам жолаушылар келіп кетеді. Күнігіше бос дала болып жатқан Маңғышлақтың теміржол орталығы мен қалашыққа айналуына орай мұнда тұрғын үйлер, азық-түлік және шаруашылық дүкендері, асхана, вокзал және көптеп салынған ғимараттар. Солардың бірі сол заманда салынған ең алғашқы мектептің жанында біз қазір тұр. Осы мектеппен жете танысу үшін дәл қазір ішіне кіреміз. Бірге болыңыздар. Ауылдағы мектептің тарихы сонау 1966 жылдан бастау алады. Темір жолшылардың балаларына білім, тәрбие берушілер сол кезде 17 мұғалім, бір тәлімгер, бір тәрбиешімен басталса, бүгінде білім ордасының 130 тәрбиешісі бар, 1170 бала оқиды. Шәкірттер алғыр, озат. Статистика бойынша облысымызда 137 мектеп болса, бұл мектеп білім сапасынан 6-шы орынға жайғасқан. Аудандағы жалпы мынау бірінші мектептің тарихы сонау 1966 жылдан басталған. Бұл 1966 жылы ашылған қара шаңырақ. Содан бері міне 2016 жылы 50 жыл болды. Біз 52 жылға аяқ басып жатырмыз. Ол жылда 1966 жылы өлде ашылғанда темір жолшылардың балдарына арналып орыс қазақ мектебі тек 7 сыныптан ғана құралған, 7 сынып болған. Артынан 1968 жылы бұл 10 сынып болып қайтадан жабдықталып, содан бері міне 52 жыл өмір сүріп келе жатқан мектеп. Тарихы терең, өнегелі білім ордасы. Сол кезде темір жолшылардың балалары осы мектептен дәріс алды ғой. Иә, темір жолшылардың балалары осы мектептен әртүрлі разъездің балалары оқыған және мектеп интернат болған. Бұның жанында интернатта болған ол кездерде құлай ашылған мектеп. Басында орыс қазақ екі тілінде болды. Орыс қазақ екі тілінде болды. Я бері келгенше 1996-ға дейін бұл орыс қазақ екі тілде болған мектеп. Кеше атаулары бар. Қазіргі таңда нөмірі бірінші жалпы орта мектеп болып аталады. Мынау енді біздің мектептің ұлықтың басында ұстаз тұрар. Ұстаздарымыздың жақсы білікті спорттан жетістіктерінің, оқу озаттарының осы мынау мақтаныш тақтамыз. Келесіде мында бастауыш сынып оқушыларының міне білім негізі бастауышта деп оқу озаттары,
Одан кейін бұл мектепте алтын белгі иегерлері осы аудан болғалы 2008 жылы аудан қалыптасты, содан бері 2007 жылы содан бергі міне мынау шыққан алтын белгілеріміз. Алтын белгі иегерлері, иә? Иә, алтын белгі иегерлері. Осы мектептің түлектері. Осы мектептің. Бұдан да басқа түлектер біздің әр салада орналасқан. Қанша түлек бар, мысалы, атағымыз алып, қазіргі мына ауылдық әкімі Қалқатай баламыз, оның орынбасары Бекболат баламыз, осының бәрі осы мектептің түлектері. Иә, біздің шәкірттеріміз, біздің мектептің түлектері. Ауылдағы алғашқы бой көтерген нөмірі бірінші орта мектебінен басқа үш мектеп бар. 2008 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен 1200 орындық нөмірі бесінші орта мектеп ашылды. Төрт мектептегі барлық оқушылар саны 7700. Ауыл тарихымен сабақтасқан Маңғыстау ауылдық ауруханасы 1967 жылы нөмірі 6-шы теміржол тораптық ауруханасы болып құрылған. 1997 жылы теміржол тораптық ауруханасы жабылып, облыстық денсаулық сақтау басқармасының қарауына беріліп, 40 төсектік аурухана болып қайта ашылады. 2007 жылы Мұнайлы ауданының ашылуына байланысты Мұнайлы аудандық орталық ауруханасы болып қайта ашылады. Қазір мұнда 5 дәрігер, 19 мейірбике, 11 кіші буын мейірбике жұмыс жасайды. Қазір қысайында. Ол қанша литр сүт береді? Қазір қысайында енді 20 литр де ол. Көп бермейді, ә? Аз, иә. Өйткені көктемде туады бұлардың бәрі қайтадан. Енді бұны сұраныс бар ма қазір? Сұраныс қазір емге ішіп кетеді, бұның бәрін тауысып кетеді ем үшін. Бірден сауған күйінде? Ата бабамыздан келе жатқан ұлттық сусынымыз қымыздың адам денсаулығына берер пайдасы мол. Сапалы тамақ өнімі сондай-ақ адамның физикалық күш-қуатын арттырады, тәбетін ашады, ас қорытуды жақсартады. Міне, мына кісілердің барлығы қазір саумал ішуге келіп тұрғандар. Сүтті сауған бойда асылай ішудің пайдасы зор екендігін айтады. Пайдасы көріп отырмын, қаншалықты білесі көрмін бе? Бұл пайдасы болып жақсы болды. Көп жерінің пайдасы бар. Қай жерлеріңіз жазылды, қай жеріңіз ауырды? Тебе асқазанында, асқазанында пайдасы көп айтып, пайдасы бар. Пайдасы болған үшін келеді ғой, орнымыз келмейді отырмыз, адамның барлығы соң үшін келіп тұрса. Ол жаңғыз бой емес, басқа уақыттарда да осындай көп адам көп. Ем болсын, ем болсын. Ем болсын. Thank you.
Міне, дәл осындай ауылдың дәмі, құнары мол табиғи өнімді тұтынып, салауатты өмір салтын сергеткен балалар мен жасөспірімдердің, сонымен қатар жастардың денсаулығын нығайтуға және жан-жақты дене жетілуіне бағытталған дене шынықтыру, сауықтыру, тәрбие жұмысы жүзеге асырылуда. Соның бір айғағы Маңғыстау ауылдық балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің жұмысы қарқынды. Бүгінде көптеген жетістікке жеткен спорт мектебінің директоры де кезінде осы залда жаттыққан. Біздің мына Мұнайлы ауданында Маңғыстау ауылында спорт мектебінің 30 жыл тарихы бар. Бұл мектеп спорт мектебі 1989 жылы ашылды. Ол кездері мен жас бапкер ретінде бокстан келдім. Ол кездерде мына футбол жаңа бокс секциялары ғана болды. Қазіргі таңда біздің мектебіміздің 11 спорт түрінен 41 топ. Оның ішінде атап айтсақ бокс, каратэ, футбол, волейбол, баскетбол, сығымдап темір көтеру, еркін күрес, дзюдо, қазақша күрес, самбо. Ауыл жастарын спортпен шұғылдануға шақыратын бұл мектептің жетістіктері айтарлықтай. Маңғыстау ауылының тұрғынымын, бокске қатысқанына 7 жыл болды. Осы ең басында боксқа келіп, ағайларымның көмегімен бойынша біріншілік жарыстарға, Маңғыстау облысының біріншілік облыстарына қатысып, содан кейін республикалық жарыстарға шығып, халықаралық дәрежеде жарыстарға шығып, соның барлығы мен ойлаймын тренерлерімнің, бапкерлерімнің көмегі деп. 2016 жылы осы бапкерлерімнің арқасымен, бапкерлерімнің көмегімен бірге Қазақстан республикасының чемпион болып, соның барлығы бапкерлерімнің еңбегі деп ойлаймын. Сол осылай тоқтап қалмай, осында келесі жылдары жақсы нәтижелермен көрсетіп, осы Маңғыстау ауылының атын шығарамын. Ауылдағы өнер мектебі 1978 жылдың 17 мамырында Маңғышлақ поселкелік музыка мектебі болып ашылады. Ол өз жұмысын 60 оқушымен фортепиано, орыс және қазақ ұлттық аспаптар бөлімінен бастайды. Бүгінде мұнда 34 мұғалім, 151 шәкірт бар. Міне, қадірлі көрермендер, біз қазір ауылдағы өнер мектебіндеміз. Бұл мектепте сабақтың домбыра, фортепиано, өздеріңіз көріп тұрғандай қобыз сынды дәстүрлі ән, жыр, терме, би, хореография сынды сабақтардан шәкірттерге дәріс береді. Өнер мектебінің облыстық, республикалық, халықаралық дәрежеде жеткен жетістіктері көп. Ауылдағы кез келген мәдени іс-шараға етене араласатын мектеп таланттары көпке үлгі. Бір кездері темір жолдың тартылуымен іргесі қаланған ауылдың бүгінде қатары көбейді. Аудан орталығы саналатын ауылдың құрамында қазірде 5 тұрғын үй массиві бар. Елдің көптеп қоныстануына байланысты инфрақұрылым дамыды. Жоғарыда айтып өткеннен өзге ауылда 6 мемлекеттік, 7 жекеменшік, 1 сауықтыру балабақшасы бар. 2 аула клубы жұмыс жасайды. Сонымен қатар кітапхана, пошта бөлімшесі, халыққа қызмет көрсету орталығы мен Халық банкінің бөлімшесі бар. Міне, қадірлі көрермен, осылайша Мұнайлы ауданының орталығы айналған Маңғыстау ауылына арналған хабарымыз осымен тәмам. Ендеше алтын қазықтың келесі санында көріскенше аман сау болыңыздар.